құқығыңызды қорғай біліңіз. Ол үшін сауда орнына барғанда тауарға ақша төленгенін растайтын түбіртекті алудан естен шығармаңыз. Тауар бағасына сапасы сай келмесе, оны айырбастауға әбден болады. Бірақ тауар ұсынушылар тұтынушылардан ұтылмаудың айласын жасап бағады. Соның бірі кассалық аппараттарды қолданбау. Астананың салықшылары шағын және орта бизнес нысандарын тексеріп, кәсіпкерлерді тәртіпке шақырып жатыр. Табан астында келген тексерушілерді құшақ жая қарсы алған ешкім болмады. Көпшілігі наразы. Етен олар штраф береді ғой бір күнде. Енді олар штраф береді. Бізден етен бұлар олай сөйлемейді, олар кабинетті басқалап сөйлейді бұлар. Олар айтпайды, фамилия деп айтпайды, олар айтады, вот сен бәленше қарсысын деп үкіметке деп шыға келеді. Вы кто виноват, что не знаете вы закон? Штраф надо? Ну, сколько можно объяснять? Саудагерлерге айыппұл салынудың себебі кассалық аппараттың болмауы. Тұтынушының құқығын қорғау заңына сәйкес құрылған кез келген кәсіпкерде болуы тиіс. Шаруасын енді ғана дөңгелете бастаған Жалғас Елеусізов мұндай талаптың бар екендігін білмедім деп ақталуда. Кім бизнес болса ол қоюға болады. А кішкене бизнес қой ол вообще. Заң шықты ма сондай? Касса аппарат қойсын кішкене бизнеске деп. Бұл мен ешкім түсіндірген жоқ оны қой деп бізге. Түсіндірсе қояды деп қой. Ал салық департаменті бұл пікірмен мүлдем келіспейді. Тіркелу кезінде түсініктеме берілген себептен кассалық аппаратты қолдануы деген біледі. Бірақ алайда оны қолданбайды. Және де бір айта кететін нәрсе, мынау салық төлеушілер чек ұрмау арқылы өздерінің табыстарын төмен көрсетеді. Жыл басынан бері салық мамандары 391 сауда нүктесін тексерген. Олардың 361-інде, яғни 93%-ында кассалық құрылғы мүлдем жоқ. Нәтижесінде 8 миллион теңгеге айыппұл салынды. Тұтынушылардың құқығын қорғау заңында көрсетілгендей, сіз сапалы, қауіпсіз әрі өзіңізге ұнаған керекті затты ала аласыз, әрі еркін таңдау жасауға мүмкіндігіңіз бар. Мінекейіңіз. Бастысы тауар алғанда мынадай чек талап етуді ұмытпаңыз. Сонда ғана сіз тауарды айырбастап алуға немесе қайтарып беруге толық құқылысыз. Жазира Досмағанбет, Советхан Жағиев, Қазақстан ұлттық арнасы.